Окей, оқушылар, өткен сабақта біздер present simple, past simple, future simple'дарды өтіп шықтық, иә? Үш шақты, өткен шақ, осы шақ, келер шақты өтіп шықтық. Сендерге тақырып түсінікті болды ма полный? Үш шақта. Сонымен ағылшын тілінде осы шақтың өзі нешеге бөлінеді екен? Төртке, қандай? Continuous, perfect, perfect, continuous, иә? Сонымен present simple қандай жерлерде қолданылады екен? Осы қазір present simple деп атым. Present simple всегда болатын іс әрекетке қолданылады. Past simple ше? Өткен шақта бітіп кеткен іс әрекет, иә? Окей, future simple ше? Болашақта болатын іс әрекет, иә? Окей, енді оқушылар, жаңа айтқанымыздай ағылшын тілінде осы шақтың өзі төртке бөлінеді дедік. Кеше біздер present simple'ды ғана көріп шықтық. Енді present continuous'ты көріп шығамыз. Бұл да үш шаққа бөлінеді екен. Осы шақ, өткен шақ, келер шақ болып жарай ма? Сол нәрсені бірге көреміз. Яғни present continuous'тың ережесі қандай еді? На данный момент болып жатқан іс әрекетті білдіреді, иә? Яғни бұл жерде I-ға am, he, she, itке is, you, we, theyге are, яғни to be етістіктер жалғанып, етістікке не жалғайтын едік? I, ing жалғайтын едік, иә? Сонымен мысалға айтатын болсақ, например, I am, I am. Кейін кез келген етістікті қойып, не жалғаймыз? Ing, иә? Мысалға жай ғана айтайықшы, билеу деген сөз не бізде? Dance, иә? Dance. Соңғы жағы и-мен біткен үшін біз өкінішке орай и-ді жаза алмаймыз да, неғып жібереміз? Ing қосып жібереміз, иә? I am dancing, яғни мен қазір істеп жатырмын, билеп жатырмын, иә? Енді осыларды өткен шағы мен келер шағын өтеміз. Өткен шағы мен келер шағы қалай болады? Мысалы, ол қазір болып жатыр, дұрыс па? Мен қазір билеп жатырмын. Бірақ біздің өмірімізде мынандай сөздер бар ғой, например, мен айтам, кеше мен сағат 3-тің кезінде досыммен бірге билеп жатыр едім деймін. Мен кеше биледім деп жатқан жоқпын да, не деп жатырмын? 3-тің кезінде деп жатырмын. Яғни белгілі бір уақыт бар, дұрыс па? Немесе мысалға айтам, ертең сағат 4-тің кезінде мен мамаммен бірге Астанаға баратқан боламын деймін, например. Ертең барам деп жатқан жоқпын да, қай уақытта деп жатырмын? Бара жатқан боламын деп жатырмын, яғни сол алдағы болатын іс әрекетті не қылып жатырмын? Сипаттап айтып жатырмын, кәдімгідей. Немесе андай сөздер бар, өзіміз обычный өмірде көп қолданамыз ғой. Когда сіз маған звондаған кезде, мен басқа нәрсе істеп жатырмын, например. Яғни менің звондағаным белгілі уақыт, сен сол басқа нәрсе істеп жатқан қай уақытқа сәйкес келеді? Белгілі уақытқа сәйкес келеді. Немесе айтатын болсақ, егер сіз маған ақша берсеңіз, мен ертең сол көйлекті барып алып жатқан боламын дейміз, мысалға. Сол сияқты алдағы іс әрекетті кәдімгідей қазіргі болып жатқан сияқты сипаттап сол нәрсені құрау. Түсіндік қой, иә? Енді present continuous'ты и так білеміз, сонда да разницасын түсіну үшін жазып шығамыз. Окей? Кейін қалғандарымен салыстырып көреміз, мінекей. It is, you are, we are, they are. Окей. Сонымен, кез келген етістікті жалғаймыз, бұл жерге және ing жалғаймыз, бірақ кез келген деппін, өкінішке орай кешіресіңдер, что кейбір етістіктер бар, не қосылмайды? Ing жалғанбайды, мысалы love, like деген сияқты, не үшін жалғанбайды? Олардың мағынасы жалпы мағынаға кетіп тұрады, мысалға. Окей. Сонымен енді мен мына жерге жазып жатырмын, специально сендер чтобы жазып практика істеу үшін қазір келістік қой, мен тек бір глагол жаздым, қалған глаголдарды жазуға болады, мысалы working, sleeping деген сияқты, окей? Сонымен енді өткен шақта I was болады екен бізде. I was, he was, she was, it was, you were, we were, they were. Яғни, мына жерде бір сөйлем құраймыз. Мысалы, I was dancing, мен билеп жатыр едім. When, когда деген сөз орыс тілде. When you call it. Когда сен звондағанда мен істеп жатыр едім, билеп жатқан едім. Түсіндір ғой, переводты ортасынан келеміз, орыс тілі сияқты, жарай ма? Бастамаймыз да ортасынан келеміз, сол кезде әдемі шығады екен. Окей, немесе уақыт жазуға болатын еді. Yesterday at 5 o'clock деген сияқты. Түсіндір ғой, түсінікті болып отыр ма барлықтарына? Енді future simple'да, future continuous'та кешіресіңдер. Барлығына не қосамыз?
will be qo'shamiz, ya. Kecha tek qana will bo'lib edi, endi bugun will be qo'shamiz, okay? Ne uchun be chalg'anadi? O'tkeni bo'lib жатқан bo'ladi endi. Aniqcha tushundirib qo'ya. Masalan, qisqartami qo'shadi. Tushundik qo'ya. I'll be dancing. Men bilib жатқан bo'laman. Например, tomorrow, например, at, например, 5 o'clock. Erten kechki soat 5 dan istib жатқан bo'laman, bilib жатқан bo'laman. Bәріне не қосылады екен? Will be. Qisqartib, undaq ketaversek bo'ladi, ya. Tushundik qo'ya. Sonымен present continuous hozirgi bo'lib жатқан ish-harakat, past continuous o'tgan chaqda bo'lib жатқан ish-harakat, future continuous kelasi chaqda bo'ladigan ish-harakat. Tushundik qo'ya. Yetishdik bарлықтарында бар, ya. Hech kimda yetishlikda ne yo'q, ya. Aqnet naqsivaga beramiz тоже, ya. Yetishlikda, жаңа неправильный глаголдарды. Taqribga байланысты tushunmagan şeylerim barmi? Tushunibdimi bari? Aha. Okay, o'qishar. Yetishlikpen жазамыз. Только с переводом. Qavasanlar o'zcha, qavasanlar qozoqcha. Kelishdikmi? С переводом. Aha, daftarga. Qava ber.